Мен Дука қалайсыңдар, достар? Қазір бар ғой. Кутың қышына заебал. Достар, ана екеуі мен қуалап содан біз Ераны қуалайтын боламыз. Ана екеуі қалды, короче. А видеоны бастап ұмытып кеттім ғой. Мен өзіме зат анау мынау алып алдым. Мен қуалайды, менің қуалайтын қалай болатынын көрсетеді. Қазір. Вообще қашан келе жатыр. Бля, айта бермес, заебал. Қумаш, ебать. Так, так. Супер прыжок. Тығырық. Қаш, еп, тығырық. Ой, ёб твою мать. Еще мықтылсаңдар ғой сендер. Қалай ептім? Мен жетемін ғой қаптың артына. Қалмай елесатын. Хорош. Мен қармаш тұртыш. Чече. Мен қатты жүгіретін. Қалды ғой аналар. Әме сен анадасың сен. Жеп ал, жеп ал, ана как раз келе жатқан жоқ. Мен тәсілдерін білесіңдер ғой, если чё. Ой, бәрі біледі оны. Мен тез жүгіретін аламын мен. Ой, сен не қылайын тез жүгіретін? Сен артына қарамай, қарсы сен, қарсы, қарсы. Бірдеңе, бір тәсілімді істеп жүрсең өлесіңдер. Достар, білесіздер ғой, міне қарап алыңыздар. Не ала? Криса бас. Десе, паутина! Паутина қыстырыласыңдар, мен оған еден қашып жетім. Эй, айтайын, мен сендерді бір удармен ұра алам. Мен де ұра алам. Жүгірсе қолым қышып кетті, давай бош. Айбай, қолым қышып жатыр. Ё-моё. Қайда кеттің, Ера? Менің артымнан мен керек маған. Көрдің бе, мені де қолай алмайсыңдар. Абылай бар ғой, бір удардан таяқ жейтін шығар, әші. Соса көрдіңіздер ме, мен қалай қашам? Енді скоросымды қостым. Оппана, оғаптың алдында тау тұр. Алдай бермеші, әші, өтірікші. Мен тау көрдім. Мен тау жаққа баратқан шығармын. Тау жаққа барат, ой, шең білмей қалдым. Тау жаққа баратқан жоқсың. Достар, Абылай мен шайқасайын ба ең соңғы рет? Кете, шайқасамыз ба? Иә. Ұтыласың, по-любому. Жеңілмеймін. Менде білесің ғой не бар екенін, қорқасың ба? Қорықпаймын, бір келе бер. Келе берейін ба? Ке, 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 молодец. Ой, құрын, ой. Ебать, мечін дамытып алған, құрыш. Өртейтін меч алып алып, мына. Келін, келсейші. Өй, сендер қайдасыңдар? Мен ақтамызды кесімін таппай. Творческий обязательно қою керек па? Достар, өлтірейін ба ең соңғы рет? Лайк бассаңыздар өлтіремін. Иә, иә. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Ауыл ма? Метеорит, ауыл, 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 ауыл. Ауыл біздің табалдық. Ең соңғы рет өлтіріп жіберші. Достар, давай, ладно, оған не өлтіреді. Лавамызды алып алайық. Қаш, қаш. Сендер жоғалып кеттіңдер, мен сені таптым. Өлді, е, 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 ес. Ебать, надо жарты қылып көрсетемін. Ақтырмашы онда. Е, ес! Болды, Абылай шық, ұтылдың. Болды, қалай беріңдер. Е, ұттым. Сен атуға болмайды, сен атпайсың, қашасың ғой сен. Мен бір удармен ұра аламын. Мен лақтырды. Лава мен ақтап жатыр, сатап алып жатыр. Бола береді ғой ондай. Ойнамаймын, жердің астына өле беремін. Дрим. Не? Победил. Ауылды көрдің бе? Жоқ. Болды, Сұлтанмен қуалау керек. Ой. Победилді айта салшы. Асик, атымды ұмытып қала беремін. Асике айтып қойшы. Или Басик деп қояйын ба сенің атыңды? Құртаңыз мен атым ше, ит боламын, басып түсіп. Абылай бастан келе бер. Ера. Аңдаудан келе ме? Ё-моё, ана пшеницалар теріп алайықшы. Болды, ана жоқ. Победил дей салшы. Айт, до конца ма, до конца. До конца. Оған тау жағы көрдің бе? Тау бір тасты тау. Жоқ. Жедел жақта тұр. Тауып алам. Тау жедел жақта жоқ. Жоқ, тауып алам бәрін. Суда өлемін, суда. Эй, Dream Water. Wi-Fi? А, заттарын шашылып тұр, беттік заттарын алып алайық. Абыл, сен мен жақта, мен жақта жүрсің ба? Иә. А, онда өзің заттарыңды по-любому өзің аласың, кеттің. Есе, мен сен алып деймін. Жаңа ертелген. Асикті күтеміз енді, қатын десе. Артынан келіп невидимка ашып өлтірмесін. Мені ме? Асикті. Невидимка, кіре салған соң. Қолдану жоқ нахуй. Не айтамын? Паркурист боламын қазір. Шығып кетеміз, достар. Қызық болады. Осы жерден түсем деп өліп қалсам болды, ұтылдым. Жүр, жігіт. Сол жерде лава қойып қойылып жүрсе не істейсің? Маған похуй. Осы өлсең, сен жеңіл деген сөзде жеңілесің. Ана ауыл. Ай, өлдім десең, ә? Адамның жерін алдың ғой ше. Суға сен атсың ғой, ә? Білемін. Қайдан білдің? Оқам, сен тау жақтасың ба? Жоқ, ұзын затты көріп тұрсың ба? Ұзын таяқты. Победил, айта салшы, бля. До конца, қатын емес. Көрдіңдер ма, дегеннен ұтылады бұлар дейтін. Дикодан ұтылады. Сендер тіп-тегіс жердесің бе? Ағаш жоқ, оқам? Ағаш бар да, конечно, нахуй ағаш. Мен кеттім, жүрсе беремін. Жүр ғой, бірақ айтпаймын. Жүр ғой анау. Қумашы. Тау жақта. Ана жақта жүр ғой. Тау жоқ, мен жақта жүрді. Білеміз ғой, мойында салшы. Мен вообще басқа жерден. Көріп тұр қой, Сұлтан, жүрсің ғой. Келсе ал қасыма. Құрсы, мен төбеде жүрмін ғой, қазір түссең өліп қалуым мүмкін. Победил аламыз. Негізі, неді, победи сендер алып кетпейсіңдер. Өте аламыз біз. Кете алмайсыңдар. Мына жер ма, мына жер? Барайықшы. Ёп, тік-тік анау аты көрініп отыр маған. Тас жинап алғансың десейші. Енді 10 тас қалды. 10 тас. Құршы болса өзіңде өзің. Теп-тегіс жерде кеттім ғой. Сол жерде тіке жерде алған тас бар ғой, ұзын тас. Сол аспанға шығып кетті. Құршы болса қазір шыға шықса не істейсің? Похуй. Мал бедрук болмайды. Мен қашан бер атайын әсіресе. Абылай, сені көрдім. Блоктан блокқа шығып кетесің өзі. Ёп, тік-тік. Мә, достар, лайк басып кетіңіздер. Қызық болайын деп тұр бұл. Сұлтан жүр ғой, ана жерде жүрсейші. Сұлтан, сен көріп тұрмын, ана жерде жүрсің ғой сен. Оха, ана жерде жүр ғой, оха, ана жерде тұрады. Алдай емес бе? Иә, сен ағаш. Мынандай, короче, кунг-фу фанта бар ғой. Соның жеріндесің бе, ау? Ана арбуз егетін жер бар ғой. Жоқ. Сол жерді білесің бе? Жоқ. Баффет алып кетті ғой ананы. Тау жақтарда ма? Туған сотка. Таудың үстінде? А? Таудың үстінде емес, міне қараңызшы, міне, міне, міне. Тастың қасына өттім ғой бағана. Алдай емес. Бля, кеш болып отыр, зомбилар заты өлтіреміз, сені өлтіреді. Ох, деймін. Оған ұйықтай тұрам. Оған сен камин, астыңа камин қойып кеттің ба? Камин? Қойып? Жоқ. Булыжник. Тас, тас. Я, камин, я. Камин. Мына жақта камин тұр ғой, тас. Кам. Ой, мен өтерме ойнадым. Ұзын каминді көрдің бе сен? Сындырамыз осыны дейсің ба? Ой, мен ұйықтап алайыншы кішкене. Мені зомби өлтіре алмайды. Мені өлтіре алмайды, жоғары шығып кеттім мен. Сұлтан, Сұлтан, болды, мен Абылай тұрдым, мен ол ойыннан итак шыққан болды. Қазір сен өлсең бар ғой, болды, мен победил. Өлейін, өлетін сияқты ғой. Абылай түсті, деп қаласың ғой сен. Мына тұр Қасқырға барсайшы. Джунгли, джунгли. Джунглидің жері ма? Кел, кел сол жерге. Джунгли, джунгли. Е, жүрсің ғой сен. Алдап жатыр. Е, құлап кетсең де, е. Мен де құлап кетсем не? Е, қасқырға не жоқ еді? Қасқыр не алып жүр ауылда? Е, пайда өлемесің, е? Бля, анауыңды Құдай берген Димашұлы екен ғой. Опана арбуз. Мобтар ше, номер өлмейді екен ше, мобтар. Красавчик. Красавчик. Мимо арбузды топ ғой. Бля, сен келгеніңді күтеміз. Сұлтан, сен өзің айтасың ғой, короче, ұтылдым де таппасаң. Опана, оған жазуын көрдім атын. Алдақшы, алдақшы. Мен секірейін ба, е? Джунгли жақта. Сұлтан, ей, мына джунгли жақ па? Сол жерде аппақ жер бар ма, жетелдің енді? Секірейін ба? Қараңдар. Дүкін. Суға түсті. Өлді, короче, анау. Е, вот. Яптыгыдык. Әкенің естіген. Зомби ишак басман қарап тұр ғой көтін. Ұтылдың дей бер, ұтсам. Сол кезде мен қашамсың. Діккін түштім, дік-дік түш дей ма. Мен оған дейін отырып жақта бүйтем да. Түсіме кірдің бүгін тағы тыныштық берші, мазалама. Күтіме кірдің бүгін тағы тыныштық берші, мазалама. Мазаласаң көтіңді қолым деймін. Секір, секір. Победа. Құс бара, құс бана, құтты бара, құтты бара, құтты бара. Қашан келеді ана ептігідіктің баласы? Мен оған дейін билей тұрайын. Шап дегедік, шап. Қазақтың атын бап. Қумашы. Мама, Wi-Fi, Wi-Fi, Wi-Fi. Сен өлген кезінде сен күтіп аламын. Сен ана жерде тірілесің. Оған қайдасың, ей? Видеоны аяқтайын, бос. Крипер, крипер. Ұтыласың ба? Раз. Два. Два. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Восемь емес, восемь. Восемь. Восемь деймін маған похуй. Мә, ағашта жоқ зайпы. Түсіп ағаш алып алайын ба деп өлтіріп тастайды ғой. Мазалама. Ана зомби әлі қарап тұр ғой маған дейтін ше. Саған барамыз. Бұнда зайба ішім пісіп кетті ғой осы жерде отырып отырып. Өл, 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 өл. Мен сен жаққа келатырмын, міне. Мазалама. Тоқаштық берсе. Сол жерден бара берсек, сол жерден шығады. Тау, ана жерді көріп тұрсыңдар ма? Алдауықшы екен осылар, осырақ екен. Шаршап кеттім қызы. Бұндашы Сұлтан, 3-ке дейін санаймын. Не ақ біле? 1, 2, 3. Достар, осымен видео аяқталды. Мен жеңген болатын. Давай, сау болыңыздар. Болды. Ұтылдың, черт. Сұлтан, короче, видеоны көшірдім. Бля, сендер басқа биға кір. Ойнап айттым ғой. Я тік-тік достардан игру ануты. Бля, Секірші ғой. Наңғыра, наңғыра. Жүрегімде бүгін тағы тыныштық берші. Секірші, қатын Мазаламашы. Секірші. Тыныштық берші. Мазаламашы, зомби. Мазаламашы. Мен түстім. Мен түстім ау. Мен түстім ау жерден, Сұлтан. Мазаламашы. Тыныштық берші. Айтпақшы, мына жерде бір сундук. Ойбай, ішінде крипер жүр ғой. Крипер қайдан жүр? Мына жерде бірдеңе дейтін. Сен айтқан жер ма? Бір тегіс жер, бір джунгли жақ. Иә. Бір дәл сол жерде. Офигеть! Бес, опа-на! Е, болды! Мен кеттім, басқа жерге кетем. Не болды? Менде неде 8, неде апсик, ой, бедрок бар. 8 бедрок? Иә. Обсидиан. Обсидиан емес. Мен бізге андай зажигалка керек, зажигалка. Спичка керек. Ол үшін железо керек. Железо ма? Опа-на. А, міне тұр ғой железо. Бля! Эндермен келе жатыр. Ах, көзіме қарай. Ойбай, ойбай. Ей, ол жеңе салшы, ей. Ах, ведьма, ведьма, қаш. Аш, айбай! Кот, мен тістеп алдым. Короче, я тебе поздравляем, ты победитель. Болды, ұттым. Келе бер, келе бер, как раз. Е, насет па? Ауыл жоқ бірақ, ауыл көрмедім. Мәк, Абылайды, ой, кім еді атың? А, фамилиямызды айтып үйренеміз, ё-моё, үйреніп қалдық қой. Фамилиямыз почти есім ғой, есім. Атқа ұқсайды атым. Е, бат, өле салшы сен, оқап. Мен сенің алыңғысын пайдаланып, сен өлтір. Оға бер, өле сал. Көтің қысы. Обсидианмен, мен өлтіріп қойдым. Мазаламашы. Көтіме кірдің бір күн. Таны скелет Ануты өлтірді. Ой, мен мықтымын, сенің оғың тиіп жатқан. Уш, е, Абылай? Не? Ана жүрсің ғой сен скелетті өлтіріп ше? Өткізіп қойшы нахуй. Мә болған жоқ. О, азан болды. Ана тұр, ана тұр, ана тұр. Ена ешек бас мені көрді. Тоқта, мен сендерге барам. Бан. Тұр ма? Мен сендерге барам. Е, мен өле салайын ба? Е, өлме, ка барам сен. Ка орман жаққа барам. Чота, чота, чота. Сұлтан, насет па? Тура осы жер, тура. Шақты бар міне. Конечно. Бля, қайттан артқа қайтам. Қара сені. Мына қарасаңдаршы, оқап. Біреудің аты көрініп отыр. Абылай сен емес па? Мен ғой. Оға дәл осы жер. Ұзын ағашты көрдім. Ұзын ағашты көрдім. Өліп қалды. Абылай ұрамай. Абылай бекер шайқассың бар ғой, қашуың керек еді. Болмаса қолай беретін едің ше. Мә, оған тура, тура сол жер ғой. Оған сол тура жерді көрдім ше. Мына ортаны көрдің бе, орта? Дәл сол жер. Міне мына жер. Мына джунгли жақты табам. Оған мынандай көрдің бе, мына жер? Ей! Бля. Афи, ей, жоқ, баға, ей! Бағана ағаш қой мен өтіп кеткен. Бағана қашып бара жатқан кезде көрдім. Болды. Мына қара, мына қара. Көрсетші оған. Кетесің да. Ей, ана! Қайдасың? Ей, сол жерге бара берші. Ана! Ана, ана, қара. Ена қайда? Что-то менің жағым ғой. Оған сен мына жерден өттің бе? Ана тіке жерге келші. Апарып қойсай! Достар, мына іздейтін боламыз. Мен 20 болса, мен видеоны ауыстырамын ау. Вот, ты победитель. Е, тоқта, мен сені көрдім. Маш? Тоқта, бір рет іздей салайық, бір ең соңғы шанс. Брат, ай, достар, 5 минут бір-бірімізді тауып алайық. Оған дейін видеоны өшіріп тұрамыз ба? Жоқ, іздейміз, іздейміз. Видео бүгін ұзақта болайын деп. Анан қара. Орман жақта. Оған мынандай ағаштар бар ма еді? Жоқ. Мынандай тау ше? Жоқ. Міне бұл жер емес. Достар, осымен видеоны аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Хоп. Не, көрдің ба? Е, мына тұрсың, мына отырсың сен. Мен барамыз. Қумашы. Иә, барамыз сен. Алдама. Алдамасың. Құдай ақы деші. Барамыз сен. 20 болды. Ебать, не жетелім деп. Достар, осымен видеоны аяқтаймыз. Ұзын алмаз көрдің ба? Қалдым мен не? Та сен баратқан емес. Ұзын алмаз кім көрді? Дәу ұзын алмаз. Қарап жүр. Нақты жүр ғой. Қайдасыңдар? Видеоны аяқтаймын. Болды, аяқтайыншы. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Ұтылдым! Қалай? Победил я! Давай, достар!